Ассаламу алейкум. Мені өзіне ғашық еткен өте нәзік бананды торт жасаймыз. Міндетті түрде видеоның соңына дейін көріп, жасап көріңіздер. Бананның толық піскен, қарайған түрін қолданған абзал, сонда дәмді болады. Осылай шаншқымен немесе блендермен езіп аламыз. Содан соң жұмсақ сары майға қойытылған сүт қосамыз, яғни сгущенканы қосып, жаңағы езілген банан мен жұмыртқаны қосып, миксермен араластырамыз. Какао ұнтағын және қамыр қопсытқышты, ұнды електен өткізіп аламыз. Содан соң бір араластырамыз, миксерді қосып, тағы да бір келкі болғанша араластырамыз. Қамырымыз дайын. 18 диаметрлік асты алынатын формамыздың астыңғы бөлігіне пергаментті қойып, үстіңгі бөлігімен қысып, формасын шығарып аламыз. Осылайша 8 пергамент қағазын дайындаймыз. Негізі бұл тортты 20 диаметрде жасасаңыздар болады. Пергаментті арғы бетіне аударып, 1,5 ас қасықтан толтырып, қамырды әрқайсына салып, спатуланың көмегімен тегістеп жаямыз. 180 градуста қызып тұрған пеште шамамен 7-8 минуттай пісіріп аламыз. Ол пештеріңізге қарай. Кремін дайындаймыз. Сүзбелі ірімшікке, яғни творожный сырға қант ұнтақты қосып, миксермен бір келкі болғанша араластырамыз. Содан соң барып, салқын 33-35% кілегейді қосып, тағы да бір келкі болғанша, қою крем шыққанша араластырамыз. Кремге қолданатын заттарыңыз міндетті түрде 8 сағат тоңазытқышта тұру керек, яғни салқын болу керек. Егер жылы болса, кремдеріңіз шықпайды. Міне, креміміз дайын. Подложкаға кішкене крем жағамыз, тортымыз сырғып кетпес үшін. Тортты жинар алдында ғана пергаменттен кожды босатып қоямыз. Арасына 2 ас қасықтан толтырып крем жағамыз. Қасықпен немесе спатуланың көмегімен жақсаңыздар болады. Міне пергаменттен босаттық. Кожды қойып, крем жағып, солай кезек-кезек крем-кож қылып тортымызды жинаймыз. Қалған креммен торттың сыртын қаптаймыз. Бірінші үстіне салып, бір тегіс қылып жағамыз, содан соң шетіне бір келкі етіп жағып аламыз. Ацетатная пленканы шетіне жабыстырамыз. Негізі ацетатная пленкаларыңыз болмаса, ешнәрсе етпейді, пищевая пленкамен жабыстырсаңыздар болады. Кальцоны кигізіп, қатты қысамыз, сонда тортымыз түп-түзу болады. Тоңазытқышқа 8-10 сағатқа қойып қоямыз. Ганаш дайындаймыз. Сары май мен шоколадты біріктіріп, микроволновкада ерітіп аламыз. Ыстық күйінде құйып жүрмеңіздер, әйтпесе креміміз еріп кетеді. Толықтай суытып, жылы күйінде қолдансаңыздар болады. Үстіне құйып, шет-шетіне жағып, осы ганашпен торттың сыртын қаптап аламыз. Немесе ганаш құймай-ақ, ақ торт ретінде қалдырып, әрлесеңіздер болады. Әрлеуі өз еркілеріңізде. Тортымыз дайын, өте нәзік, керемет торт. Бұл торттың рецебін мен негізінде білмеймін. Бір дәмханадан бірнеше рет жеп, қалай жасалу керек екенін түсіндім. Сіздер үшін рецебін ойластырып шығардым.
міндетті түрде жасап көріңіздер. Әсіресе банан, шоколад жақсы көретін жандарға бұл торт сөзсіз ұнайды. Разрезін қараңыздаршы, қандай керемет. Дәмі өте керемет. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Балжан Канафина. Лүпіл басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.